Несие тарихын енді кез келген халыққа қызмет көрсету орталығынан алуға болады. Бұл анықтама қағазы жасы 18-ге толған әрбір отандасымыз үшін маңызды. Себебі соңғы уақытта өзгенің куәлігін пайдаланып несие алатын алаяқтар саны күрт өскен. Дербес несие есебін алудың қандай пайдалы тұстары бар? Оны арнамыздың тілшісі Арай Айып тарқатып береді. Несие тарихынан хабардар болу үшін орталыққа бас сұққанның бірі Нұрғали Тұрымбетов. Жас жігіт ақылы қызмет түрінің тиімділігін жоғары бағалауда. Себебі сұраған құжатына аз уақытта қол жеткізді. Ал жеке банктерде бұл қызмет 500-ден 5000 теңгенің арасында тұрады. Және мойныңызда қарыздың бар жоғын тексеру үшін сұраныс хатыңызды кем дегенде 3 күн қарайды. Алаяқтар қазір көбейіп кетті, әр күн атан несие алып жатыр. Соны өзімнің артында есепшот жоқ бекен, соны тексертуге келдім. 250 теңге төледім, 1-2 минуттың ішінде тексеріс шығарып берді. Менің атымда ешқандай несие тарихы жоқ екен. Мен ойлаймын, ол әрбір азамат өзін тексертіп тұрса, 6 ай ішінде тексертіп тұрса, ол біріншіден өзінің жаңағы алаяқтарға алданбас жолын алдын алу шаралары деп ойлаймын. Несие тарихы туралы мағлұматты алматылықтар жеке куәлігін көрсету арқылы кез келген халыққа қызмет көрсету орталығынан алуына болады. Қызмет түрі бірінші жүгінушіге 250 теңге болса, екінші рет 600 теңге. Егер электронды қолтаңбаңыз болса, бұл құжатты үйден шықпай-ақ ғаламтор арқылы EGOV сайтынан тегін жүктеуге мүмкіндік бар. Мамандардың сөзінше, орталықта отандастарымыздың банк алдында төленген несиесі мен берешегі туралы барлық ақпар сақтаулы. Алматы қаласы бойынша 12.90-нан бастап қолға алына бастады. Бүгінгі күні 33 клиент жеке тұлға өзіне дербес несие есебін алды. Жеке тұлға қандай банктерден, қай банктерден қашан несие алды, соның барлық тарихы шығатын болады. Қандай жолмен алды, қандай мақсат қалды, бәрі осында көрінеді. Сарапшылардың есебінше әрбір үшінші қазақстандықтың артында несие тарихы бар. Мәселен, алматылықтардың 80%-дан астамы қазіргі таңда банк алдында қарыз. Тағы бір ескертетіні, соңғы уақытта шаһарымызда өзгенің атына қарыз алу фактілері жиі тіркеліп келеді. Сондықтан да мамандар жеке куәлікке оқыпты, әрі жарты жыл сайын несие тарихын тексеріп тұруға кеңес береді. Арай Айпарыш, Евгений Акопов, Алматы телеарнасы.